Дегенде құрметті көрермендер, бүгінгі біздің студиямыздың тұрақты қонағының бірі Мұхтар ағамыз бар. Яғни технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік біліктілікті арттыру орталығы директорының орынбасары Түменбай Мұхтар Жақсылығұлы. Аға, қош келдіңіз. Қош келдіңіз. Көңіл күйіңіз қалай, аға? Жаман емес, жаман емес. Шүкір, жақсы. Келіп жеткен күз баршамызға берекелі болсын. Сіздерде де жақсы-жақсы жаңалықтар болып жатыр екен. Иә, болып жатыр, болып жатыр. Бізде жаңалық алдымен біздің осы кеше ғана жариялаған бәйгемізге соның ережелерін таныстыруға Қазақстан арнасының берген мүмкіншілігіне көп рахмет айтамыз. Енді бәйгенің өзіне келетін болсақ, бұл бәйгені инвестициялар және даму министрлігімен біздің технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттігі бірлесіп ұйымдастырып отыр. Жылда жалпы бұл конкурс неше түрлі конкурстар өткізілетін өнертапқыштарға қатысты. Ол біраз халық білетін шығар, инновациялық форсаж деген бәйге болған, содан соң рационализаторларға арналған бөлек бәйгеміз болатын, журналистердің материалдарына бөлек бәйгеміз болатын. Енді соның барлығын біз биыл біріктіріп, бір ортақ ұлттық үлкен бәйге ұйымдастырсақ па деген шешімге келдік. Оның себебі неде десеңіздер, бұл конкурс жылда өткізілген кезде әртүрлі саладағы өнертапқыштарға арналған болатын. Біз соның барлығын біріктіріп, енді барлық Қазақстанның потенциалын, өнертапқыштық потенциалын, инновациялық потенциалын бір жерге шоғырландырып, солардың базасын жасасақ па деген ойымыз бар. Әрбір өнертапқыш бізде белгілі болуы тиіс, әрбір өнертапқыш жайлы біз ақпарат алып отыруымыз керек. Оның бүгінгі жаңалықтары қандай, не істеп жатыр, қандай биіктіктерге жетті, қандай жаңалықтар ашты, оның барлығынан хабардар болып отыру біз үшін маңызды. Сонда ғана біз Қазақстанның болашақ инновациялық потенциалын біле аламыз. Сонда ғана біз ертеңгі күнімізді болжай алатын боламыз, ертеңгі күннен не күтетінімізді білетін боламыз. Ал енді осы конкурстың сол өнертапқыштардың өздеріне қандай пайдасы бар дегенге келетін болсақ, бұл енді барлығына да үлкен пайдасы бар деп ойлаймын. Өйткені үлкен мүмкіндік. Біріншіден өзінің жаңалығын жайында бүкіл Қазақстанға жария ету. Бұл біріншіден өзінің авторлық құқығын қорғауға да бір жағынан қосалқы көмегі бар. Өйткені бүкіл ел алдында өзінің жаңалығыңды жария еткен соң, оған басқа біреудің белгілі бір дәрежеде қол сұғуы мүмкін емес. Екіншіден барлық жаңағы айтқан инноваторлар біздің жаңағы айтқан жүйемізге кіреді, біздің қорымызға кіреді. Олардың барлығына кейін көмек көрсетілетін болады. Әртүрлі көмектер бар. Біздің негізгі ұлттық агенттіктің басты жұмысы ол гранттар бөлу, осындай өнертапқыштарға. Сол кімге бөлуіміз керек, қашан бөлуіміз керек, қандай мөлшерде бөлуіміз керек, соны анықтап береді мына конкурс бізге. Аға, енді өнертапқыштар бізде жетерлік. Жасы нешеде? Олардың ең жас мөлшері, ең жасы нешеде? Мен айтар едім, бұл жерде жас шектеуі деген жоқ біріншіден. Екіншіден, өзі жаңалық деген кез келген адамның басына бір қонған бақ сияқты. Кез келген уақытта келуі мүмкін. Мысалға, былтыр инновациялық форсажда бізде жеңімпаз болып, 67 жастағы павлодарлық кісі жеңіп шықты. Баяғы да пенсияға шыққан кісі, бірақ осы өмір бойы осы жаңалықтар ашумен айналысып жүреді екен. Сол мына күнделікті пайдаланып жүрген біздің керосиніміз бар ғой, дизель жанар жағар майы. Соны 40%-ға үнемдеудің бір тетікшесін ойлап тапқан. Тамаша. Өте керемет. Енді 67 жастағы кісі. Ал үшінші орын алған жігіт, 20 жасар жас жігіт, Өскеменнің жігіті Саша деген. Ол жаңа барлықтарыңыздың компьютерларыңыз Касперскийдің жаңағы қорғау жүйесінен қорғалған ғой бағдарламасы. Сондайдың альтернативасын ойлап тапқан және ол 5 есе арзан. 5 есе арзан. Бұл әрі біздің қалтамызға да, әрине, тұтынушыға да пайдалы ғой. Енді жалпы осы байқауға қатысам деушілерге қандай талаптар қойылады? Енді талаптар жаңағы айттым ғой, барлық бұрынғы өткізілген бәйгелердің барлығын бір ортаға біріктірдік. Сондықтан да бізде бірнеше номинация бар. Ол әдейі бөлектеп отырмыз, оқушылар арасындағы номинация. Бұл мектеп жасындағы 5-ші сынып пен 8-ші сынып арасындағы балдарға арналған бөлек номинация. Сосын 9-ші сынып пен 10-ші, 11-ші сынып және де колледждердің 1-ші, 2-ші курсында оқитын балдарға арналған бөлек номинация бар.
Бұл номинацияларға қатысуда жалғыз талап тек қана мектеп оқушыларына біз жаңалығымен келді отырған жоқпыз. Өйткені бұл жаста енді белгілі бір жаңалық ашу аса оңайға соқпас, және де кезігенің потенциалы жоқ ондай. Біздің мақсатымыз бұл жерде оқушы балдарды ынталандыру, жаңалыққа ынталандыру, жаңалыққа қызықтыру. Сондықтан да біздің талабымыз кез келген әлемде болған жаңалықты немесе бір ғалымның ашқан жаңалығын болсын, өнертапқыштардың ашқан жаңалығы болсын, соны халыққа түсінікті етіп, 2-3 минуттың ішінде бейнетаспаға жазып, 2-3 минуттың ішінде түсіндіріп беру керек. Қандай маңызы бар, қандай әлеуметтік маңызы бар, қандай экономикалық маңызы бар, қандай экологиялық маңызы бар. Сондай-сондай нәрселерін түптеп жинақтап өзінің ойын жақсы жеткізе білу және халықты сендіре білу. Мына жаңалықтың осындай қасиеті бар, осындай пайдасы бар дегенді 2,5-3 минуттың ішінде бейнетаспаға жазып сендірту. Қандай регламенттің өзі де бар екен. Иә, бізде тамаша мүмкіндік бар ғой. Енді байқауға қатысқан жеңімпаздарға да осындай бір өнерімен қазақ елін паш еткен отырған қазыларды жаңағы тамсандырған жеңімпаздарға мына шетелдік өнертапқыштармен тәжірибе алмасу да қарастырылған екен, иә? Иә, ондай да бар. Біздің мына жас ғалымдарға арналған номинациямыз және де мына мектеп жасындағы балдарға арналған номинациямыздың жеңімпаздары мектеп оқушыларының арасындағы номинацияда жеңімпаз болғандар Англияға сапарға барады. Ол жерде түрлі жаңағы олардың ғылыми зерттеу орталықтарына барады, неше түрлі зауыттарына барады, көреді жұмыстарын. Оны бізге ұйымдастырып беріп отырған биыл British Council, британдық консулдық кеңсесі, олар биылдан бастап біздің тікелей өзіміздің партнерлік демеушіміз болып отыр. Ал жаңағы жас ғалымдар арасындағы жеңімпаз осы неде жеңіп шықса, бәйгеде жеңіп шықса, әлемдік 56 ел қатысатын демо-дэй деген ағылшындардың өткізетін үлкен бәйгесі бар, үлкен бәйгесі бар, халықаралық. Соған қатысады және Қазақстанда сол жерде Қазақстанды таныстыру мүмкіншілігіне ие болады. Қазақстанның жаңалықтарын ашуға мүмкіншілігіне ие болады. Біз ұлттық инновация байқауына қатысатын, осында бағын сынайтын жаңағы өнертапқыштарға тек қана сәттілік тілейміз. Және осы бастамаға игі іс көрсетіп жатқан өздеріңізге тағы да біз рахмет айтамыз көптен көп. Енді біздің арнамыз тамашалаған көрермендерімізге таңғы тілегіңізді айтсаңыз. Енді таңғы тілегімізді айтатын болсақ, бәрімізде осы Қазақстан деп шырылдап жүрген азаматтарымыз, жас баладан бастап еңкейген кәріге дейін бәріміздің де арман мұратымыз осы Қазақстанды көркейту, жаңарту. Сондықтан да менің тілегім ерте оянып, осы біздің бәйге сияқты үлкен бәйгелерге қатысып, өздеріңіздің потенциалдарыңызды көрсетіңіздер, өздеріңіздің қолдарыңыздан келетінін көрсетіңіздер, ел үшін игі жұмыстарға атсалысып тұрайық. Бәрекелді. Құрметті көрермендер, бүгінгі студия қонағы болған технологиялық даму жөніндегі ұлттық агенттік біліктілікті арттыру орталығы директорының орынбасары Төменбаев Мұхтар Шақсылауұлы. Аға, сізге тек қана рахметімізді айтамыз. Сіздерге де. Денсаулығыңыз жақсы болсын.